Сәлеметсіздер ме, құрметті көпшілік! Ұстаздар күні құтты болсын! Барлықтарыңызды білім, ғылым беретін ұстаздар қауымының төл мерекесімен құттықтаймын. Осыған байланысты бір-екі кітапты ақтарып отырып, Ыбырай Алтынсарин атамыздың бәрімізге таныс, бала күнімізден оқыған өлеңнің түпнұсқасын ұсынғым кеп отыр. Совет үкіметі кезінде бізді қысқа да нұсқа үйреткен екен, соны сіздерге оқып берейін. «Сөз басы» деп аталады. Кел, балалар, оқылық, оқығанды көңілге ықыласпен тоқылық. Істің болар қайыры, бастасаңыз алдалап. Оқымаған жүреді қараңғыны қармалап. Кел, балалар, оқылық, оқығанды көңілге ықыласпен тоқылық. Оқысаңыз, балалар, шамнан шырақ жағылар, тілегенің алдыңнан іздемей-ақ табылар. Кел, балалар, оқылық, оқығанды көңілге ықыласпен тоқылық. Мал дәулеттің байлығы, бір жұтсаң жоқ болар, бір жұтасаң жоқ болар. Оқымыстың байлығы күннен күнге көп болар, еш жұтамақ жоқ болар. Кел, балалар, оқылық, оқығанды көңілге ықыласпен тоқылық. Сиса көйлек үстінде тоқуменен табылған, сауысқанның тамағы шоқуменен табылған. Өнер, білім бәрі де оқуменен табылған. Кел, балалар, оқылық, оқығанды көңілге ықыласпен тоқылық. Надандықтың белгісі еш ақылға жарымас, жайылып жүрген айуандай ақ қараны танымас. Аяңшыл ат арымас, білім деген қарымас. Жөн білмеген наданға Қыдыр ата дарымас. Кел, балалар, оқылық, оқығанды көңілге ықыласпен тоқылық. Оқу деген шыныды, тұрған сайын шыныққан. Оқу білген адамдар май тамызған қылыштан. Білмегенді білуге есті бала тырысқан, есер бала ұрысқан. Кел, балалар, оқылық, оқығанды көңілге ықыласпен тоқылық. Әлпештеген ата-ана қартаятын күн болар, қартайғанда жабығып мал таятын күн болар. Ата-енең қартайса, тіреу болар бұл оқу, қартайғанда мал тайса, сүйеу болар бұл оқу. Кел, балалар, оқылық, оқығанды көңілге ықыласпен тоқылық. Шырағым адам болғай деп ата-енең жылайды, баладан қайыр болмаса, баланы неге сұрайды? Кел, балалар, оқылық, ықыласпен тоқылық деген. Және де бір өнер білім жайлы өлеңі өте жақсы, көңілге қонымды екен. Өнер білім бар жұрттар тастан сарай салғызды, айшылық алыс жерлерден көзіңді ашып жұмғанша жылдам хабар алғызды. Аты жоқ құр арбаны 1000 шақырым жерлерге күн жарымда барғызды. Адамды құстай ұшырды, мал істейтін жұмысты от пен суға түсірді, отынсыз тамақ пісірді, сусыздан сусын ішірді. Теңізде жүзді балықтай, дүниені кезді жалықпай. Білгендерге осылар бәрі дағы анықтай, білмегенге танықтай. Бізде бекер жатпалық осыларға таныспай. Ат өнері білінбес, бәйгеге түсіп жарыспай. Желкілдеп шыққан көк шөптей жаңаөспірім достарым, қатарың кетті-ау алысқай. Ұмтылыңыз қалыспай. Біз надан боп өсірдік иектегі сақалды, өнер жігіт көркі деп ескермедік мақалды. Біз болмасақ, сіз барсыз. Үміт еткен достарым, сіздерге бердім батамды, деп аяқтапты Ыбырай Алтынсарин атамыз. Оқу білімге қатысты өте көп мақалдар бар екен, соны қысқаша бір екеуін оқып берейін. Көп оқыған білмейді, көп тоқыған біледі. Ұстазы жақсының ұстамы жақсы. Оқи берсең көзің ашылады, отыра берсең жалқаулық басынады. Ұлы адамның ойында ұлы іс жүреді, ұлы зергер бойында алтын күміс жүреді. Кітап білім бұлағы, білім өмір шырағы, кітап оқығандікі, Білім тоқығандікі. Білімі жоқ ұл, жұпары жоқ гүл деген де бар екен. Азынаған аязда шапаныңнан тон артық, шала оқыған сабаздан көпті түйген көне артық. Білімді болар жігіттің оқу болар ермегі, өнерлі болар жігіттің қолынан түспес өрнегі деген. Білім алмай болдым деме, еңбек етпей толдым деме дейді. Білімдімен дос болсаң, сасқанда ақылын айтар, білімсізбен дос болсаң, топ ішінде бетің қайтар. Білім берген мұғалім өмірдегі зор ғалым деген. Оқыған қара суға қарсы жүзер, білім жексең ақша, ексең бақша деген. Білімсіз адамның сөзі білектей, білімді адамның сөзі жібектей. Білім ауысады, ырыс жұғысады. Білім түпсіз терең көл, іздеген табады, сұраған алады. Білім соқырдың көзін, кереңнің құлағын ашады дейді. Білімдінің алды жарық, білімсіздің түбі ғаріп. Білімдіден ақыл шығар, ақылды қарттан нақыл жұғар. Білім теңіз, түбі де, шегі де жоқ дейді. Міне осындай қысқа нұсқа мақалдарды біле бермейді екенбіз. Қабыл алыңыздар, оқи жүріңіздер, көңілдеріңізге тоқи жүріңіздер. Сөздің соңында айтарым, каналыма тіркеліп, пікір білдіре жүріңіздер. Сау саламатта болайық.